Қазақстандағы халық ағарту ісінің тұңғыш абызы Ыбырай Алтынсарин. Ол халықтың сауатын ашып, сана сезімін арттыруды өзінің негізгі міндеті санады. Нұрсұлтан Назарбаев. О, достар, келдерші! Сіне білесіне мен жатақхананың қасында Ыбырай Алтынсаринның отауы құрылыпты ғой. Онда не тұрсыз, бірге барайық. Сәлеметсіздер оқушылар. Сәлеметсіздер. Ыбырай Алтынсарин аталарының отауына қош келіпсіңдер. Биыл сендер білесіңдер иә, қазақтың белгілі ағартушысы, ұлы ұстаз, ғалым, ақын, жазушы Ыбырай Алтынсарин аталарының 180 жасқа толып отыр. Осы орайда біз жатақханамыздың жанынан Ыбырай Алтынсарин отауын құрған болатынбыз. Ыбырай аталарының ғибратқа толы, тәрбиеге толы әңгімелерін білесіңдер ме? Әрине. Кім маған айтып бере алады? Мен. Айта ғой, Дария. Ыбырай Алтынсариннің бақша ағаштары деген әңгімесі. Иә. Бір күні жаздың әдемі бір күнінде таңертең бір төре өзінің баласымен бақшаға ағаштар мен гүлдерді көріп жүр еді. Сол кезде баласы мына ағаш неге тіп-тік, ал екіншісі неге қисық өсіп тұр деп сұрайды атасы. Себебі тіп-тік өскен ағаш оған жақсы күтім жасалған, бағып қалған, ал екіншісі мүлдем күтімсіз қалған деп айтады. Сол кезде баласы айтады. Сонда бағып қалудың да мағынасы терең екен ғой деп айтады. Сол кезде атасы. Иә, бағып қалудың мағынасына шек жоқ. Егер сен осы жастан бастап бізді тыңдасаң, біз сенің қате істеріңді жөндеп отырсақ, пайдалы іске үйретеміз. Сол кезде сен жақсы адам болып өсесің. Ал егер қазірден бастап біздің тыңдамасымыз өзгертілмей кететін болса, келеге қисық ағаш сияқты боласың. Дұрыс, өте жақсы. Барлығымыз түсіндік қой, иә? Иә. Ал енді сен қандай әңгімесін айтасың? Мен Ыбырай Алтынсаринның қанағат тіпті шығармасын айта аламын. Әзірет Әлиден бір жыл кезінде бір адам сұрапты, барлық байлық неде депті. Әли сонда, бар байлық қанағатта. Егер малың көп болып, бірақ қанағатсыз болса, бұл мал саған ешқашан да көп болып, аз болып та болмайды. Ал егер малың аз, бірақ қанағатты болсаң, бұл сенің өміріңнің барлығына көмектесіп, сені тыныштықта сақтайды. Бар байлық қанағаттылықта депті. Дұрыс, және балаларға сіңдерге Ыбырай Алтынсарин аталарыңды жақсы біледі екенсіңдер, шығармашылығымен таныс екенсіңдер. Ендігіде осы отауға келіп тұрдыңдар.